Ассалаумағалейкум, алтабашым, қасиетті қазақ халқым. Асқар Арғын Баһадүр, 13 маусым 2023 жыл. Түскі үзіліске шықтық соттан. Қазір мынау Наурызбай ауданының соты ғой, баяғы. Оның қасында акимат тұр. Қазақстан Республикасы Алматы қаласы Наурызбай ауданы әкімінің аппараты дейді, коммуналдық мемлекеттік мекеме. Қараңыздар, міне, қандай керемет жаңа Қазақстанда тұрып жатырмыз, міне. Өздеріне жағдайды жасап қойған әшейін ақ, міне. Мынандай ғимарат жасап қойған, міне. Сұмдық. Өздерінің жағдайларын. Ана жерде шыныдан жасалынған лифт бар. Міне. Енді қазір далада мынау бәленбай миллион ақшаны бөліп, қазақ халқын жығылғанның үстіне жұдырық деп, міне қараңыздар. Өтірік ана жәрмеңке істеп қойыпты. Тоқаевтың опять жаңа Қазақстаны тырнақшадағы, міне, жәрмеңке дейді, міне. Жас Алматы дейді, міне. Міне, мына жағын мен аралап өттім жаңа, ешқандай мамандық жоқ. Мысалға мен өзім